Есіңе мені алғайсың деп өзінің айтып кеткен жырларындай мен өлмеймін, сірә да мен өлмейтін шығармын деп айтып кеткен естеліктеріндей біз ақынның өзі өлсе де жолын жақын. Мен әлі жаспын, білемін, өлең айтып өлең шығарып жүремін. Мұқағали сияқты ешкім бола алмайды, болса да менің көңілім тола алмайды. Қазіргі не істеп жүрген жастардың бір құдайдың өзі де біле алмайды. Сөздері талай асуларды сырып өткен, ерекше сөздер бар жүректің жан тіліп өткен. Сөздермен талай жанды ержілеткен Мұқағали өлеңдерін құр жібертпен. Өлеңдері жадайын ақындар да әншілер де болады. Өлеңдерді жатқа айтып жүрсін деген, атамыздың әнін біліп жүрсін деген. Мұқағали ата, сізді мәңгі сағынам, осы өлеңге сізді қоспан Түзелбай Ерланұлы бағлан. Қазақтың, Мұқағали қазақтың мұзбалағы, өнерлі ақындары өзіңе арнап жыр жазады. Бар сезімін әдемілеп жырға қосқан Алаштың қазақ жанды бір қазағы. Жырларымен талай жанды сынға алатын, әр сөзінен жүректер нұрланатын. Сендей мықты Алаштың азаматы, қай қазағың өзіңнен мін табады. Жырларың мәңгілік жырланады, әндерің тағы шырқалады. Тек сұрарым өзіңнен алтын аға, көбейе берсін өзіңдей қазақтың мұзбалағы. Жүрегінің түбінен қайнап шыққан асыл жырлары мен жұртшылықтың махаббатына бөленген қазақ поэзиясының хан тәңірі Мұқағали Мақатаевтың шығармаларынан алынған «Жырлайды жүрек» атты кешімізге қош келдіңіздер. Қуат алып абайдың үлгісімен, жыр жазамын абайдың үлгісімен. Абай болып табытсам бір кісіге, абай болып түгілем бір кісілерге. Мұқағалидің әкесі Сүймен шаруадан болған. Бастауыш сыныпта қарасында барсам көктерге, Мұқағали жолдас, бері келіңіз, анкета толтырамыз. Туған жеріңіз, Туғанымның Қарасаз деп аталатын ауыл. туған жылыңыз, 1931 құрдасының шәкірті. шыққан тегіңіз, Шаруамын, партиялықтен бағалауды санаймын. біліміңше, Орташа ғой, бірақтан жоғары бағалаймын. ана тілің, Қазақша қысылғанда орысшадан немісшеде тағы бар. қайда істейсің? Мынау еңбек кітапшамнан тауып ал, оқымаған дипломсыз демесең, бір бойыңнан бар мамандықтар бар. Міндеттісің бе әскерге? Міндеттімін, біздің әлі жас күйде, жауынгердің ұлымын ғой, жаным деген Мәскеуде. Шетелдерде болдың ба? Болған жоқ, олардан маған тұрған да жоқ, қол бұлғап, алсам болды, өлсем болды, осы отырған орнында. Мекен жайың? Мекен жайым жер менің, жерде жүрген ақын деген. әйелдер ай, қулар ай, жанарыңды жалап алып тұрған ай. Біле тұра бүйректерің бүлкеді, кейдесіңдер, айтыра тыңдамай. Әйелдер ай, әйелдерден көп еркектерден көп дейді. Ойбай, бола берсін көп мейі. Әйел деген әдемі ғой, әдемілік бізге көп етпейді. Адасып барып, таласып тауып, сүрініп сосын ескірді. Адамның нағыз бақыты шағы сүймей жүзін ешкімді. Жуынып барып, жуынып жарып, жүрек көзінен жастама. Махаббат oldu. Ön şuvarmay ışıksa, zavradana, bana gündüz tavşal gidip
сарайдың қауырсын. Құм тұрса да бір түйір ауырсынып, жаны сұлу ақерке арысын. Ақ қанатын сағалап басырсаң, бірде суға сүңгейді басылмал. Ойнасыншы, ойнасын жеке құстар. Тыныштығын олардың қашылмал. Бала жатыр төсекте албыраған, әке жатыр еденде қалжыраған, түн күзетіп ана отыр қос жанары, шарасында шашылас жоқ. Тұрсаңшы, таяу қалды таң атуға, неткен жансың санасыз жаратылған, манағы тәуіп шалдың айтқан сөзі, ұмытылып кетті ме санатынан? Апырай, қалай барам? Атармын аққу құсты қалай ғана? Айдынның аққулары ұйықтағанда, өлген мал, өлген жырша абайлаған, барлығы қасиетке қалай қарайлаған. Оқ атсам қасиетке қалай ғана? Бармаймын, бара алмай, қалай барам? Жалғызудан артық бар, жалған бәрі. Балам өлсе бақыттың керегіне, топан су басып кетсін қалғандар. Берден сұрап несіне армандан, құрсын оны сенің жалған бар. Мылтықта кел, ақ дертте жалған бәрі. Аққулатма, келі құсыл. Canın var mı? Akıllı neге атасың? Арың бар ма? Тастамын қадығыңды келгін бері кеудеге жаның барда. Мана күндізді ұшал келіп кетті. Әлде өтірік әлде шын демеп кетті. Аққу мен баланы аластаңда, деді Данжайын жөнеп кетті. Ей балам, болмайды ғой. Қасиет кетті көзден сорлады ғой. Тәуіптен айтқан бәрі өтірік. Ауылға қайт, атқа мін, олжаны қой. Білмеймін, сораттың ба, бағаттың ба. Аққуға кезенерде ырым жасап, түн болса саусағын қанаттың ба. Жоқ ата, жасамадым ондайды мен. Жас кезімнен естігенім бартын еді, әйтеуір аққуды айтқан оңбайды деді. Солай, аманат Құдайға. Өмір емес, өмірі қораштанған. Байғұс ана тірліктен қалас қалған, келеді ана қара бет қарақшыдай, ел мен жерден бір жолы аласталған. Әппақ нұрды көре алмай ақ аспаннан, түн түнекте бейне бір адасқан жан, ақ төсек әппақ айдын аққу бала, жаралы аққу секілді жұт болған. Жоқ! Қасиет! Сорының қалыңдығы шашындай менің қасиет! Қасиет нағыз байлық емес пе? Керегінше киіп жүрсең бақыттысың емес пе? Жоқ, бақыт деген қол жетпес мансап қой. Жұрттан көр жүрсең, соның өзі жақсап қой. Бақыт деген жерік мініп той тойлау, бірақ ісің болмай күйберіңдер қарын өзі, қар тойлау.
да, байлықтан да, жардан да, мансап жетпес әр адамға үлестіріп алғанда. Үміт үзбейді, оны алыстан іздемеген, жүректен тапмақты. Бақыт жайлы бақыт деген бірде шаттық, бірде мұң. Бақытты сол дәрігердің түнде. Бақыт іздеп азаптанса кімде-кім. Бақыт деген сенің бала күндерің, бақытсыз-ақ бақытты боп. Бірақ жүрек жасқайыр, жанымды айырбастайын. Сен адам бола бастасаң, мен қайын бола бастайын. Келісемісің жасқайын, көрінер мүмкін кім керсі, өміріңді маған бір берші. Дүрбелең мына дүниені қайын көзіңмен бір көрші. Қайын боп менде бағайын, орманнан орным табайын. Беймәлім мына дүниені қайын көзіңмен қарайын. Сен дағы жерден нәр алдың, мен дағы жерден нәр алдым. Біреуден сен де жаралдың, біреуден мен де жаралдым. Тілі жоқ жансыз қайынсың, айырмашылығым адаммын. Сондықтан ұзақ жазарсың құрдасың. Айдыр алмаған, айналмаймыз ғашықтар.